Бақытты бол, жан қызым, бар тілерім. Болмасыншы ешқашан жүзіңде мұң. Жаратқаным жар болып бір өзіңе, қабыл болсын ата-анаңның тілегі мың. Құрметті ағайын туыс, құрбы құрдас, дос жарандар. Сіздерді аяулы қызымыз Меруерттің ұзату тойына арналған салтанатты ақ дастарханымыздың қадірлі қонағы болуға шақырамыз. Той салтанаты 2025 жылдың 15 ақпан күні сағат 16:00-де басталады. Мекен жайымыз: Алматы қаласы, Әшімов көшесі 241, Алтын мейрамханасы. Той иелері: Ермек Өрік. Табылса тең